Қазақстанда шетелдік хакерлерден қорғау үшін үкіметтік емес агенттік құру керек агенттік құру керек кибер шабулдарды талдау және зерттеу орталығы осындай ұсыныс тастады мамандардың мәліметінше тыңшылардың бір тобы екі жылдан астам уақыт бойы қазақстандық байланыс операторларының маңызды инфрақұрылымына толық қол жеткізген в казахстане у нас ә, любят использовать допустим тоже пиратская программа. программы қазақстанда пираттық бағдарламаларды көп қолданады бағдарламаны жаңартып отыру қажет бұл сіздің кибер қауіпсіздігіңіз үшін қажет әртүрлі қауіпсіз сервистерге жоламаңыз құпия сөзіңізде әр қызмет үшін әртүрлі болған жөн қазақстанға қауіпсіздікті қадағалайтын үкіметтік емес ұйым қажет және ол тікелей президентке немесе қауіпсіздік кеңесіне есеп беруі қажет ақпараттық қауіпсіздік комитеті цифрландыру министрлігіне бағынатын мемлекеттің құрылымы қашан осал болады ал күні кеше қытайлық кейбір шабуылшылар ел азаматтарының жеке мәліметтерін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының қорғаныс министрлігінің пошта серверіне дейін қол жеткізді деген ақпарат тарады оның арасында эiр астаnа әуе компаниясының да деректері бар ал цифрлық даму министрлігі мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері осыған байланысты тексеру басталғанын жеткізген ал мәжіліс депутаты екатерина смешляева қазақстандықтардың жеке деректерінің сыртқа шығуы ірі компаниялардың заң талаптарын ескермеуінің салдары деп отыр оның айтуынша бүгінде отандасымыздың 20 миллионнан астам дербес деректерін небәрі төрт адам қорғайды